Ұлымның ұл қыздары ғұмырлы болуын, үбірлі шүбірлі болуын тілеп байлаңыздар енді. Тілектеріңізді айтып, сіздердің жолдарыңызды берсін. Дариға апай, тілегіңізді айтсаңызшы. Қалқам, жас нәресте өмірге келген соң самғайтын қанат берсін, талмайтын талап берсін. Еліне елеулі, халқына қалаулы азамат болсын. Өзі туған шаңырағына бақ қонып қыдыр дарысын. Қара ормандай өсіп, өрлеп көбейе беріңдер қалқам. Ата енеңді, еліңді, жеріңді құрмет тұт. Денің сау, басың аман бол. Ертеңгі күні дәл біздердей үлкен әже бола ғой. Келе жатқан жас нәресте халқының қалаулысы, елінің елеулісі болсын. Ата-анасының мақтанышы болсын. Дені сау болсын.